Toyota Alphard, ұрылмаған, соғылмаған, 71 километр ғана жүрген Alphard кімге қызықтырады, хабарласыңыздар. 2020 жылғы, полный максимальный комплектация, бәрі родной краскасымен, тексеріп шықтық. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا Мынандай свете нелері бар, ауысады арт жағында. Міне, капитанский сиденье, бәрі электронный, мынаның бәрі. Подогрев сиденья тоже бар. Стаканчиктері қандай әдемі, ручкалары. This power seat, okay? Окей. Міне, плюс мына жақта дополнительный подоконниктар бар. Вот. This check. This brother. This check. Make video. Достар, мынаның бағасы 67 мың доллар деп тұр. Кімге қызықтырады, хабарласыңыздар. В общем, жақсы баға, саудаласып түсіріп беруге болады. 3,5, 4 ВД. This camera. Камера. This original spoiler. Okay. All